Қайырлы кеш, құрметті көрермендер, отырар телеарнасында тікелей эфирде халық пен билік бағдарламасын көріп отырсыздар. Студияда мен Шудин Сайдов. Уважаемые телезрители, мы продолжаем наш эфир. Вы смотрите программу «Народы власти». Как всегда, с вами вместе я, Шудин Сайдов. Здравствуйте. У нас сегодня, как мы анонсировали, уважаемые телезрители, пятница, день, когда к нам приходят представители надзорного органа. У нас в гостях прокурор Шардаринского района Руслан Альжанович Абдраимов. Хош келдіңіз, аға. Саламыз. Құрметті көрермендер, біздің телеарнамызда халық пен билік бағдарламасында бүгін Шардара ауданының прокуроры Руслан Альжанович Абдраимов. Аға, статистикадан бастасақ, именно криминогенный зона, какая у вас криминогенная ситуация? Рахмет, Шудин Мырза, Шардара ауданы өзінің орныққан жері, географиялық орныққан жері, және мына көпшіліктің халықтың құрамы сол тұрғылықты халықтың құрағандықтан ол жерде қылмысты былай криминогендік ахуалды нашар деп айтуға болмайды. Екі күнде, былай айтқан екі күнде бір қылмыс тіркеледі. Қазіргі таңда 2022 жылы тіркелген қылмыстардың саны 4% аз кеміп отыр. Ол 4% кеміді дегенде бұл жерде біз тағы да бір статистикаға тоқталуымыз керек. Жекелеген қылмыстар мысалы 50% кеміп отыр. Мына прокуратура органдары өзінің статистиканы мына әр 90 сайын, әр ай сайын да көруге болады. Тіпті 10 күндікті бөлек алып та көруге болады. Соны көріп отқан кезде қай қылмыстың өсіп баратқанын байқап отсаң, сол қылмысқа профилактикалық жұмысты күшейту керек екенін байқайсың. Мысалға бізде мына Шардара ауданының көлемінде Түркістан облысына орталық көшкелі бері, мына Мақтаарал, Жетісай өңірлерінің және мына Келес өңірінің Шардара арқылы Түркістанға қатынайтындар көліктер көбейген. Соның мысалға ол республикалық маңызы бар Шардара Түркістан Арыс тас жолдары мысалға былтыр ол Түркістан облысы орталығы көшкенге дейін орта есеппен минутына 5-6 көлік өтетін болса, қазір одан да көп. Түскен салмағы көп. Сол себептен ол жерде мысалы жол көлік оқиғалары көп орын алды. Енді мысалға 300 километр жәндегі Шардара Арыс Түркістан тас жолының ұзындығы 300 км-нің басынан аяғына дейін жол патрульдік полицияны қою мүмкін емес. Сол себепті мына статистиканы зерделей отырып, қай уақыт аралығында және ғана облыстық маңызы бар трассаның қай километрінде көп жол көлік оқиғалары орын алатындығына талдау жасап, сол уақыт аралығында мысалы патрульдік автокөліктерді көбірек қоюдың арқасында қазір жол көлік оқиғасы мысалға екі есе кеміп отыр, 50%. 18-ден 9%-ға кеміп отыр. В основном қандай қылмыстар болады ауданыңызда? Бізде Шардара ауданына қайталап айтамын, және өзінің орналасу несіне байланысты меншікке қарсы қылмыстар. Меншікке қарсы деген мына мал ұрлығы, өзге де меншікке қарсы қылмыстар. Мысалға осы мал ұрлығы, мен осы қызметке тағайындалғалы бері Шардара ауданының мал ұрлығына байланысты біз профилактикалық жұмысты көбейттік. Ол қайталап айтамын, тағы да статистикаға сәйкес мысалға мына қылмыстық криминогендік ахуалдың картасы бар. Мына бізде комитет правовой статистика бар, сол жақта картасына дейін көруге болады, қай жерде қандай қылмыстардың көп жасалатындығы, қалай жасалатындығы, оның маршрутын көруге болады. Сол арқылы мысалға біз мал ұрлығына байланысты профилактикалық жұмыстарды күшейтіп отқан кезде тек қана малдың иелеріне малды қараусыз қалдыруға болмайды деген түсіндірме жұмыстарын жүргізгеннен бөлек мысалға сол мал ұрлығын тасымалдайтын жолдарға бөгет қою, жол патрульдік полицияларын қою, патрульдік жұмысты күшейту нәтижесінде ол жол көлік оқиғасында кеміткенмен қатар ол мал ұрлығында кемітіп отыр. Мысалы мал ұрлығы өткен жылмен салыстырғанда 21-ден 12-ге кеміп отыр. Яғни 43%-ға кеміп отыр. Ол да өзінің нәтижесін беріп отыр міндетті түрде. Ал қазір мысалға Шуди Мырза тағы қосып айтып кетемін, көрермендер сұрақ қойғанша. Мысалға қазір бізде осы соңғы 3 айдың өзін тағы да саралап шықтық. Қазір сіз айтып отырсыз ғой, жол көлік оқиғасы мысалға 47%-ға кеміптік. Нені мал ұрлығын мысалға 43%-ға кеміптік. Онымен біз тоқтап қалған жоқпыз. Қазірдің өзінде орын алып жатқан мысалы 4-90-да тіркелген қылмыстық істерді қарасақ, біз мына қоғамдық орында общественный места спирттік ішімдік ішіп жасалатын қылмыстар күрт өскен біздің өңірде. Тиісінше оның профилактиканы Шардара қаласының өзінде, өзі Шардара ауданы 80 мың халықтан тұратын болса, 10 ауыл округі бар,
Және Шардара қаласы бар статусы. Қаланың өзі. Ол жерде 24-30 мыңға жуық халық тұрады. Сол Шардара қаласының аумағында орын алып отқан жаңағы қоғамдық орындарда спирттік ішімдік жасалған қылмыстар. Ол бойынша біз профилактикалық жұмысты күшейттік. Мысалға, әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 200-ші бабы бар. Яғни сағат 21-ден кейін спирттік ішімдік сатпау, 21-де толмағандарға спирттік ішімдік сатпау, ал сағат 23-тен кейін тіпті қандай да болмаса спирттік ішімдіктерді сатпау мысалы. Сол бойынша қазір біз осы соңғы бір айдың өзінде 5 сауда орындарына хаттама толтырдық, және түнгі уақытта спирттік ішімдік сатқан бойынша. Қазірдің өзінде осы 10 күннің өзінде қазір қоғамдық орында спирттік ішімдік ішіп жасалған қылмыстар күрт төмендеді. Ол нәтижесін міндетті түрде береді. Ол өйткені былай айтқанда, орысша айтқанда компактны орналасқан қала ғой, там тез жетеді ақпарат бір-біріне. Бұқаралық ақпарат құралдары ол жерде былай қарасаңыз теледидар, не болмаса басқа нәрселер жоқ. Енді сосын екінші нәрсе мынау қазір мемлекет басшысының халыққа үндеу еститін мемлекет деген сияқты. Сол мәселе бойынша біз қазір мынау полиция органдары мынау TikTok арқылы қазір енді жастардың басқалардың көп қолданатын мессенджерлері бар, былай айтқанда WhatsApp, Telegram сол желілерден мысалға қазір біз полицияның өздерінің профилактикалық жұмыстарын атқарып атқандары бойынша ақпарат енгізіп отыр. Мысалға былай қарасаңыз жастар, үлкен кісілер де, шардаралықтар жалпы айтқанда келіп отқан қонақтар олар да біліп отырады. Қандай іс-әрекеттер жасап отқаны, қылмыстың алдын алуға, қылмыстың ізін кесуге деген сияқты. Аха, қараңыз, жас кезінде или қыста, как вообще с преступлением, там, нарушением? Например, жазда қанша туристер келеді ғой? Иә. Yeah. Вообще Шардара туристерге арналған безопасность. Ерекшелігі бар. Енді былай су қоймасына байланысты өзінің ерекшеліктері бар. Бірақ ол жандегі туристерге келіп атқан, ол біздің келіп атқан туристердің мысалға 80% көрші аудандардың тұрғындары. Осы облыстың аумағында ол жерге шетелден келіп отыр деп енді бірең сараң болмаса оның басындай айта алмайсың, жалпай ондай туристер жоқ. А бірақ енді жаңағы Түркістан облысының аумағынан келіп отқан туристер болғаннан кейін ол барлығы бір-бірін таниды. Оларға қатысты қарсы не болса қылмыс жасалып отқан вообще жағдай жоқ. Мүлдем ондай жағдай жоқ. Керемет. Затын ұрлап алу, тонап алу басқа. А бірақ енді екінші жағы жаңағы жол көлік оқиғалары орын алып отқаны рас. Ондай жаңағы демалыс орындарында спирттік ішімдік ішу ары қарай көлік басқару ондайларға біз енді тыйым салып отырмыз және патрульді күшейту арқылы заңға түсіндірме жұмыстарын жүргізу арқылы. Сол жерде жол көлік оқиғалар көп орын алатын жерлерге мысалға баннерлер ілінген. Өздеріңіз де көріп жүрсіздер ғой, әкешім асықпа деген сияқты. Иә. 21-44-50 құрметті көрермендер, телефон нөмірге звондасаңыз болады, сұрақтарыңызды қоя беріңіз. Бүгін біздің студиямызда Руслан Абдраимов, Шардара ауданы прокуроры. Уважаемые телезрители, мы работаем сейчас в прямом эфире, вещаем мы также на официальном аккаунте в Instagram, называется он otrr.kz. Вы можете задавать свои вопросы по номеру 214450. И мы обязательно адресуем их нашему спикеру. У нас в гостях Руслан Альжанович Абдраимов, он же прокурор Шардаринского района. У нас есть телефонный звонок. Слушаем вас. Здравствуйте. Алло, саламат, сайта Бернс. Мен прокурор сұрағым бар еді. Я қоя беріңіз. Я. Кадрлық саясат бойынша жұмысқа қабылдану жыл сайын түсіндіңіз ғой, иә? Иә. Рахмет сізге. Сұрағыңызға рахмет. Бізде қазір прокуратура, мен түсінген прокуратура органдарына қалай жұмысқа орналасу мәселесі сұрап отыр. Прокуратура органдарына жұмысқа орналастыру мәселесі осы 3 жылдан алдым түпкілікті өзгерген. Қазір прокуратура органдарына жұмысқа қабылдан. Ол жерде жаңағы мемлекеттік агенттікте және заңды біліктілік бойынша тест тапсыру. Одан кейін мынау врачебный военный комиссариат дейді бізде былай. Так. Ол жақтан денсаулығына жарамды екені туралы сараптамадан өту комиссиядан. Одан кейін облыс прокуратурасында сұхбаттан өту. Былай айтқанда собеседование. Содан кейін барып Қазақстан Республикасының бас прокуратурасы жанында қазір
құқық қорғау органдарының академиясы құрылған. Сол құқық қорғау органдарының академиясына сол жерге барып тапсырады. Ол жерде академияда қай үміткердің қай аудиторияға кіретіні, ол жерге қай мұғалім барып жаңағы экзамен алатындығы, оның барлығы бүркемеленген жандегі айтып отқан анау сыбайластыққа, басқаға жол бермеу үшін. Яғни үміткер барған кезде қай аудиторияға барып, өзі қай мұғалімге барып жаңағы сынағын тапсыратын белгісіз. Соңғы минутқа дейін. Сондай ашық сипатта өткізіледі оның барлығы. Ал түсіп академияға, қорғау органдарының академиясына түскеннен кейін ол жерде бір жыл оқып, сол бір жылдан кейін шұғыл қызметкерге лайық қызметін алады. Рахмет. Сұрақтарыңыз... Толық сұхбатты оны кадрлар тобынан білуге болады мен өзім қазір. Сұрақтарыңыз болса, мархабат дейміз, WhatsApp нөмірге жазсаңыз да болады, 21 44 50. Бұл біздің телефон нөміріміз. И Instagram парақшасында отырар деген, отырар кезет парақшасында тікелей эфирде шығып отырмыз. Комментарий жазсаңыз, сұрақты міндетті түрде қоямыз біздің қонағымызға. Скажите, пожалуйста, вот мы, Руслан Ильич, вот мы, когда был визит Акима области, рабочий визит, да, вместе со всеми правоохранительными органами собирались и проводили массовый прием. Вот. Сколько вообще по району поступило проблемных вопросов и как они решились? Расскажите. Ол жаңағы облыс әкімі келген кезде де сапар және кезекті сапармен, одан бөлек облыс прокурорының, Түркістан облыс прокурорының бірінші орынбасары Данияр Нұрділдәұлы Сыздықов та келген кезде, мына заң керуені деген акциямен келген кезде азаматтардың көпшілігін қойған сұрағы жер мәселесіне қатысты. Өйткені қайталап айтамын, мына Шардара ауданы ауыл шаруашылықпен айналысатын, сондай аумаққа жатып, ол жерде жер көлеміне қарай жердің құнын біледі барлығы. Қазіргі таңда мына прокуратурамен осы 2022 жылы біз 16700 гектарды жерді мақсатсыз пайдаланып отқаны бойынша анықтап, ол бойынша ұсыну енгіздік мына жер инспекциясына. Қазіргі таңда мына жер кодексінің 94-ші бабына сәйкес ол мемлекет ол жерлерді, яғни 16000 гектар жерді мемлекетке қайтару мәселесі шешілуде. Иә, оны қайтару мәселесі шешілді. Ол егер қайтарылып мемлекет қорына қайтарылып жатқан болса, нақты және жерді пайдаланатын сондай мақсатты адамдарға жер берілетін болады, оны қадағалайтын боламыз. Екінші рет беріліп отқан кезде кімдерге беріледі? Үшінші нәрсе мынау кезінде 2007 жылы, 2005 жылдары ауыл шаруашылық өнімдері күрт төмендеп шықпай қалмасы, не болмаса пайда таба алмауының нәтижесінде жерлерінен айырылып қалған шаруалар көп. Яғни келісімшарттың негізінде туындаған, яғни олар кейін жерді аукцион арқылы шығарып, қарызын өтемегеннен кейін сондай арқылы сатылғандар бар. Ондай азаматтарға біз сотқа талап арыз беру құқықтарын түсіндіріп отырмыз. Өйткені келісімшарттан туындаған әрбір азаматтықта ол сотпен шешілу керек. Тиісінше шаруа қожалықтары егер сол және кепілге қойылған жер заңсыз өтіп кетті, заңсыз аукционға қойылып сатылды деген тұжырым жасайтын болса, өзінің негіздемелерін келтіре отырып сотқа талап арыз беру керек. Біз сол мағынада заңға түсіндірме бердік. Екінші категориясы бар, ол бойынша біз қазір тексеру жүргізіп жатырмыз әлі, тексеру аяқталған жоқ. Оның тексеру нәтижесімен мен ойлаймын прокуратура нақты шара көретін болады. Жер мәселесіне қатысты. Сұрақ келген екен, прокурорға сұрақ. Шамамен Қазақстан бойынша прокурор аз, облыстар вакансия көп, облыстар туралы айтып берсе дейді. Мен ол жөнді білмейді екенмін, өйткені мен өзімнің ауданыма жауап беретін болсам, менің ауданымда 5 қызметкер, шұғыл қызметкер қызмет атқарады. Менімен қосқанда 5 қызметкер, бізде қазір вакансия жоқ. Аз емес па? Несі? Жеткілікті ма? Қалай айтса болады, ол қазіргі тіркеліп жатқан қылмыс, қазіргі түсіп жатқан ауыртпашылыққа сәйкес, ол маған дейін де болған, менен кейін де болып жатыр, қазір де болып жатқан нәрсе. Ол кішілей, былай айтқанда ауыртпашылық көп деп айта алмаймын, бірақ жеңіл деп те айта алмайсың, өйткені қазір өзіңізге белгілі заңға қазір қойылып жатқан талаптар мына үш буынды деген. Үш буынды модель ол өз халыққа негізі осы жер өте тиімді нәрсе. Мысалға бұрын тергеушінің өзі күдікті деп таниды, болды күдікті деп таниды, одан кейін айыпталушы деп таниды, одан кейін әрекетін саралайды, айыптау актісімен прокурорға әкеліп тастайды. Яғни бәрін өзі жинап, өзі танып өзіне. Қазір күдікті деп таныды ма, оны прокурор бекітпей, оның заңды күші жоқ.
Yani ol küdükte de çıkarken kavulsa, prokuror bekitpey turgan kezde onun zaanlık küşü jok. Saralau kavulsa da sol sıyaktı. Kazırgı mına 22'den bastap, asa ağır kılmıstar mek, mısalı asa ağır kılmıstar dege mına kısı öltürü basan. Ol ister boyunca tüpte ayıp tuğu aktısın prokurorun uyu jasaydı kez. Ya ol ülken cevap keşlik, soğan baylanısta kazır, yani sel bosu da ağır başlı burungu men karağında sel küşüydü dege bulat. Ütken ananın barlığını zerdele öngürük. Mısalga 165 kılmıstık spolat mısa 165 şişim kabıldanan. Kazı merzimin üzü turalı. Merzimin üzü degen, bu aytkanda prerivanie sroka ugolovnog dela. К примеру, не раскрыто уголовное преступление и прерывается срок расследования. В этих случаях тоже прокурор должен утвердить это или отказать. И обосновать это свои принятые решения. Так, до этого оно не вступится, конечно. Спрашивает у нас, уважаемые телезрители, еще раз повторю, у нас в гостях прокурор Шардаринского района Руслан Альжанович Абдраимов. Если у вас есть вопросы касательно вопросов правового характера, можете позвонить, мы постараемся на ваши вопросы ответить. И хотелось бы узнать, вот мы с вами до эфира еще, когда беседовали, вы затронули тему бытового насилия. Да, тема очень сложная, тема очень важная для многих и для актуальная на сегодняшний день. Скажите, пожалуйста, у вас какая ситуация? И могли бы вы поделиться своим мнением, как вообще, не как прокурор уже, да, а уже можно, вас можно уже экспертом назвать. Да, можно. Как можно предотвратить... Вообще, столько прошло семинаров, столько прошло проектов, столько прошло примеров было с летальным исходом. Вот вы что думаете? Енді ол, мысалы, семейный бытовой бойынша, тұрмыстағы зорлық, зомбылықтар бойынша, былай айтайық, қазір заң өте қат айтылған. Заң өте қат айтылды, өйткені баланың, ананың құқықтарын қорғау қазір күшейтіліп отыр. Өйткені өзіңізге белгілі, оның интернет желісіне шыққан кездегі мына резонансты қандай жағдайға түсіп отқандар. Мысалы, Шардара ауданы бойынша мен бүйтіп айтайын, өзіміздің Шардара өңірі бойынша. Шардара өңірі, мен айтам, тұрғылықты халықтан құралған аудан. Иә, ол жерде мысалға салт-дәстүрдің көпшілігі салт-дәстүрді қатты ұстанады. Ол жандай сақтайды, сақтайды. Ол қатты сұнат дегенде оның бір жаман ойға кетпей керек. Ол жерде айтайын деп отқаным, мына ата енесін құрметтеу, басқа деген сияқты. А ол ата енесімен тұрып отқан отбасыларда жастардың арасындағы ұрыс керісті, мен ойлаймын, ол жерде бізде оншалықты көп емес. А бірақ 2021 жылы төтенше жағдай орын алған. Жаңағы бір үйдің азаматшасы өз-өзіне қол жұмсап, асылып қайтыс болған тұғын. Асылып қайтыс болғаны бойынша біз экспертиза тағайындадық. Психофилологиялық экспертиза тағайындадық. Сосын мына интернет желісіндегі мессенджер, WhatsApp, басқа да мессенджердегі бір-бірімен хат алмасқандарын бәрін зерделедік. Зерделеу нәтижесімен біз көзіміз жетті, о кісіні өзін-өзін қол салуға итермелеген. Жұбайы тарапына о кісінің бұл топ баршы арасын қамауға алдық. Күйеуін? Иә, жұбайы. Сөйтіп айыптап сотқа бердік. Жетісай аудандық сотының, енді ол кезде біздің өңірде мына қылмыстық процесс кодексі мынандай бар. Егер бір судья санкция берген болса, о кісі кейін істі негізінен қарай алмайды. Бізде жаңағы сол кісіге азаматқа қатысты Шардарандық сотының судьясы санкция бергендіктен ол кісі қарай алмады, Жетісай аудандық сотының қарады. Жетісай аудандық сотының үкімімен ол кісі 4 жылға бас бостандығынан айырылды. Үкім заңды күшіне енді. Вина доказана. Иә, дәлелденіп сотты болды. Ондай жағдайлар, мысалға мен айтамын, 105-ші бап деген бар. Өз-өзіне қол жұмсауға жеткізу деген. Ол өте күрделі. Негізі қазіргі таңда мынау тұрмыстық жағдайда біздің барлығымыздың ойымыз рукоприкладство, это ЧП дейді. А иногда бывают такие случаи, что просто словесные а могли бы вы унижения, это хуже детали рассказать, что он говорил или писал там? Не, істің мән-жайын енді ол кісінің қазір туысқандары, басқалар көріп отырғаннан кейін енді марқұмның аруағын сыйлап, жазасын өтеп жатқан адамның да мән-жайын айтпаймын, бірақ кімдерді болмасын, ол сіздің туған бала шағаңыз болсын, әйеліңіз болсын, жұбайыңыз болсын, не болмаса азаматтағы некедегі адамың болсын, ешкімнің құқығын кемсітуге
Ya onu moraldik turgudan başka da azap çektirmeye haksız yok kimden. Daha bulay etkanın özünde kılmızlık kodeksinin 52. babında adamga ceza tayinlavatkan gezdiydi. Onun ten azabın kadir kasiyetin közdemiydi onu tayinlavatkan gezdi. O aldağı kılmızlığın aldın alı uçun. Bulaşaqtağı kılmızlığın aldın alı uçun tayinlavat. Bizde kebirgezde öyleydi o. Keg alı uçun, başka uçun. Onda emez. İşkimde de ten azabın, ar azabın. Yani onu şektirge haqış yok. Tuğanın bolsın, atanan bolsın, jubayın bolsın. Eşkimden kadir kasiyetin kemistüge yol berilmeydi. O zanmen kudalanadı. Sırak, Ruslan Ajaj, aytınışı, misal üçün kazır, misal üçün siz mağan askarbiterin SMS'de jassanız, ya? Men sizde sotka bir alam ba? Primerine, da? Bir alas. Bir alas. Biz sonu, misal, kuktuk memleket, kurmen, bizim Kazakistan kuktuk memleket. Ya, zayırlı, kuktuk memleket. Kuktuk memlekette sonday boluğu tiyiz. Болуу тиз. Мисалга азыркы көчөдө орун алып аткан кылмыштардын мына жолдогу маданиятты көрүп отуз өзүңүз. Автокөлүктөрдүн жолго таласып калып, акырында бир-бирине ок атууга дейин, эмесе пышактауга дейин барып атыр. Сонун баарлыгы жаңагы биздин мына укуктук санамызда аны сотко берүү мүмкүндүгү бар экен. Бир-бирибизге курмет менен, бир-бирибиздин жандагына бостандыгыбызды курметтөөдөн башталуу керек экенине соган немгурайлык карайбыз. Немгурайлык карагандан бир кисиликтен экинчи кисилик туундайт. О кисиликтин соңу кылмышка келип согууда. Барлыгы бар болгону сол. Мисалга азыр сизди жамандаса, кадыр касиетиңиз кемсип жаса, аны мисалга скриншот жасап, аны далилдеме ретинде жыйнактап, аны калай берүү керек экенин баарын билет. Сонда экспертиза бар го сондай, э? Як, сиздин кадыр касиетиңизди кемсиптим. Ол таратылған енді былай қарасаңыз, оны интернет желісі арқылы жіберіп отқан екен, ол уже телекоммуникацияны қолдану арқылы, я, жандегі сіздің қадір-қасиетіңіз кемсіген болып естіледі, былай қарасаңыз. Соның барлығын зерделей отырып, оған тікелей сұрақ қойсаңыз, мынау қадір-қасиетін кемсіте ме? Таратып отқан, тек қана ол жерде ақпараттың жалған-жалған емес екенін туралы эксперт не бере алмайды. Өйткені оның жалған-жалған емес екенін оны сіз білесіз, және айтып отқан адам біледі оны. Ел не болмаса оны тергеп тексеру арқылы қол жеткізетін дәлелдеме ол. Және жалған ақпарат екен, не болмаса шынайы ақпарат екен. Ал ол жандегі сөздің айтылған сөздің қадір қасиетті кемсітеді, кемсітпейтін психолог, филолог айтып бере алады. Біз оны үйренуіміз керек. Қазіргі біздің мына блогерлердің, журналистердің кейбір көріп отыр ғой, не бір сөздер айтқан. Ал сол мысалға 10 бәленің 9-ы тілден. Я, сенің аяғыңнан, қолыңнан демеген ешкімге. 10 бәленің 9-ы тілден, сол бір-біріміздің кішкентай сөзімізді кешірмеуден, не болмаса тағы басқа кісіліктен. Вот скажите, пожалуйста, вот это все от недостатка воспитания идет? Жоқ, өйтіп, құқықтық сананы. Біз қай уақытта өзгенің құқығын қорғап, біз өзімізді ғана қазіргі көпшілігінің несі мен құқығым бар дейді. Туындап жатқан мәселе содан. Оның да құқығы бар ғой деген сөз пайда қашан болады? Мысалы, Шуди Мырзаның құқығы бар. Маған сұрақ қоюға, мені шақыртуға, менен ақпарат алуға. Осы Шардара ауданы бойынша сіздің құқығыңыз бар. Сіздің сол құқығыңызды мен сыйлаған күні ол. Зайырлы мемлекет, құқықтық мемлекет болады. Ал енді тек қана мен құқығым бар. Ақпаратты мүмкіндігінше бермей қоюға тырысатын нәрсе ол дұрыс емес. Ол тиісінше сөз таласқа әкеп соғады, сөз таластың ақыры ол бір-бірін кемсітуге әкеп соғады. Мен ойлаймын, бір-біріміздің оның да құқығы бар, оның құқығын сыйлау керек деген кезде барлығы жақсы болады. Мы работаем в прямом эфире, уважаемые телезрители, звоните к нам в студию 21-44-50. У нас в гостях прокурор Шардаринского района Руслан Альжанович Абдраимов. Если есть вопросы, пишите. Мы сейчас вещаем в прямом эфире на официальном аккаунте в Instagram, называется он Утрарки.зет. Туда тоже можете оставлять свои комментарии, мы обязательно на них постараемся ответить. Скажите, пожалуйста, господин прокурор, детская преступность, как вообще у вас с детской преступностью? И какую профилактическую работу ведете? И самый главный вопрос, есть ли от нее толк? Я, мысалға, бізде кәмелетке толмағандармен 2020 жылы 9 меншікке қарсы қылмыс, яғни ұрлық қылмыстар жасалған. Енді оның оқыған мектебі. Кешірім сұраймын, у нас вопросы в приоритете. Срок давности судебного решения есть ли у нас, спрашивает? Срок давности решения суда? Да. По гражданскому делу? Я вот не знаю, вот срок если давности... по гражданскому делу, по гражданским делам, где удовлетворен ваш иск,
обыскание той или иной суммы, к примеру, да, это для исполнения тот должен предоставить в течение 3 лет. Да? В течение этого срока он лишается этого права, если не докажет обратно, что он по уважительным причинам пропустил этот срок трехгодичный. Если есть уточняющие вопросы, пишите, уважаемые телезрители, мы обязательно адресуем нашему спикеру. Итак, жалғастырайық по детской преступности. Мысалға 2020 жылы 9 және қайталап айтам, кәмелетке толмағандар мен 9 мына меншікке қарсы қылмыс жасалған, яғни ұрлық қылмыстары. Сол бойынша біз сол қылмыс жасаған мектептің оқушыларымен оқушылармен кездескен кезде біз олардың кім болғысы келетінін сұрадық. Я мысалға көбісі полицейский болғысы келем дейді. А полицейскийлердің іш жүзінде, я азанда сағат, мысалға таңғы сағат 7-де полиция бөліміне барлығы жиналып, сапта тұрып, я мысалы күннің ыстығына, суығына қарамай. Сол сапта тұрып, өздерінің тиісті тапсырмаларын күнделікті алып, ары қарай өздерінің жұмыс орнына кететінінен бейхабар. Оны көріп, мысалға, соны көргеннен кейін барып, оны тек қана жан деген форманы киіп жүр, көшеде жүрген кезді ғана елестетпеу, оның мысалы мейрам күндері отбасы мен жұрттар жүрген күні полицейскийлер басқа да құқық қорғау органдары мысалға жұмысты тәртіпті сақтауда жүреді. Иә, кешірім сұраймын, телефонымыз жоқ, сосын жалғастырайық. Иә, слушаем вас. Здравствуйте. Добрый вечер. Здравствуйте. А где это? В каком районе? Дом Пихана, 32. А вы обращались? Я домком, нет, я обращался в органы, но они не действуют вообще. Я думаю, вы в ФСБ, что ли, обратиться уже. Куда именно вы обращались? Звонил. 102, да? Да, не 102, но вообще звонил, прозвонил. Основной суточный, они нарушают правопорядок. Ну, вы можете направить нам на WhatsApp, на экран телевизор, вы видите... А WhatsApp не видно там. Хотите, я вам сейчас его продиктую. Запишите? Сейчас, минутку. Дай, пожалуйста, на сотку. Запишите, пожалуйста, побыстрее. Сейчас я сотовый телефон возьму. Побыстрее, пожалуйста. Минуту, извините. Говорите. 747. Так, 8747 дальше. 996. 996. 8219. Пожалуйста, суточник, чуть-чуть пожестче надо быть, ребят. Пришлите свое видео. Мы обязательно это видео отправим в департамент полиции и прокуратуру города Шымкент. Вот. Итак. Ага, жалғастырайық. Мысалға жанды кәмелетке толмағандардың қылмыстарын алдын алу. Оның ішінде мысалға жедел жәрдем медицина саласында жұмыс істегісі келетіндер бар. Сосын мысалға мына уақытша ұстау уақытында қылмыс жасап отырған азаматтар бар. Солардың барлығын мен мысалға көрсету. Солар мен мысалға психологтардың басқалардың қатысуында соларды алып жүрдің арқасында мысалы қазір 2021 22 жылдар кәмелетке толмағандар мен қылмыс жасалған жоқ Шардара ауданы бойынша. Иә, нәтижесі сол. Ал енді олардың ішінде мысалға біздің жалпы мына Қазақстанға тән қасиет мына жастарды бұлағының басынан көру ғой. Бұлақтың аузын ашу дейді. Бұлақтың көзін ашу дейді. Мысалға солардың ішінен біз қазір енді прокурор болғысы келетіндерге, мысалы құқық қорғау органында істегісі келетіндерге өзіміздің көмегімізді беріп, мысалға медицина скорый помощьта қарапайым ғана жұмыс істеу. Кейбір кезде мысалға мектепке барып кездесуге барсаң, скорыйлар шақырған кезде кеш келеді, менің атам шақырса дейді, апам шақырды. Мына 10-ші класстың 11-ші класстың балалары айтады. А енді сол скорыйдың сол жерге барып, ол мысалға скорый деген Шардара қаласының өңірінде орналасқан бір ғимарат ол да. Сол жерге барып көрсеңіз, ол жерде тынып жатқан медицина саласының қызметкері жоқ. Мысалы шақылап жүрген және деген әр шақырымға үлгергенше тездетіп жылдамдатып баруға тырысады. Оны да көрсету мысалға. Қазір сізге алимент туралы айтып жатырмын мысалға да. Алиментті өндірудің мысалы заңда көзделген кез келген тәртібінде тәсілінде қолдануға болады. Мысалға біз Шардарада ролик шығардық. Ол өзінің әсерін берді. Ролик шығарғанда қандай? Мысалға алимент төлейтіндердің берешегі барлардың көпшілігінде жоқ дегенде бір автокөлігі бар олардың. Мысалы Ауди болсын, басқа болсын, былай айтқанда жолаушы қандай болса да, таксовать етіп жүр олардың көпшілігі да. Мысалға сол автокөлігін өзі жумай, мысалға мойкеге барып 3000 теңгеге жуып жатқан кездер де бар.
biz сол тура соны роликке түсірдік. 3000 теңге беріп автокөлігін жудырып отыр. А мына жақта екі баласының анасы нанды барып, екі булканды қарызға жаздырып алып кетіп отқан себебі. Мына 3000 теңгеге машина жудырады, мен екі булканды қарызға. Сен одан да қарызыңды апарып төледі, машинаңды өзің жуасысай деген сияқты да. Бірақ осы уақыттарда жұмыс, мысалға имамдарды араластырдық. Мына ауызашар кезі, құрбан айт кезі өздеріңіз білесіздер. Ауызашар беріп, мына мешіттің айналасын, мешіттің алдын апарып біліп қойдық біз. Иә, сен бірінші өз парызыңды орында мына жақта. Сосын барып ауызашар бересің басқа. Имамдар да бізге көмектесті, соның арқасында біраз берешектерден құтылған жағдайымыз бар. Енді ол алимент өндірудің кез келген тәсілін қолданып отырмыз. Қазіргі таңда рейд жүргізіп отырмыз. Мына өзге адамның атына автокөлікті тіркеп қойып, бір автокөлікті өздері басқарып жүргендер. Оны қазір тексеріп отырмыз. Қазір мен енді теледидан айтқым жоқ. Бірақ Шуди Мырза ол тексерудің нәтижесі аяғына жеткен кезде мен міндетті түрде келіп сізге ақпарат беретін боламын. Керемет. Өйткені тексерудің нәтижесі жақсы нәтиже береді деген ойдамын. Рахмет. Сұрақ келгеннен кейін. Ассалому алейкум. Алейкум салам. Мен контрактымын бітіріп жұмыстан шығып едім. Енді мен күзет бөліміне кіре аламын ба? Жасым 39-да дейді. Негізі құқық қорғау органдарына жұмысқа кіру өзі жасы шектеуі белгіленген. Оны сол қай органға жұмысқа кіргісі келіп отыр, сол органның кадрына барып, тиісті жазбаша түрде арызды, оны ЕГОП-пен де жіберуге болады ол арыздарды. Электронды қазір міндетті емес бару. Егер ол жақ емес, мен өзім жазатын болса, сіз осы кісінің ат жөнін жіберетін болсаңыз, мен бұл кісінің өтінішін сол тиісті күзет басқармасына жіберейін Түркістан облысына. Рахмет. Шардара жайылым жерге егін егуге болады ма? Жайылым жердің барлығы пара беру арқылы қарбыз егу жүріп жатыр. Оған кім қарайды, кім жауап береді? Нақты не болса, құрметті көрермен, нақты жоқ, оны айтып өтуге болады. Мына Шардараға кіре бер жерде және жайылым жерде мақсат оның қазіргі таңда ол жаққа канал тартып отыр. Мысалы, Шардара су қоймасынан Жаушықұм ауыл округіне қазір канал тартып отыр, өйткені ол жерде суармалы жерді ұлғайту, көбейту мақсатында. Ал енді мысалға мына жайылым жердің жекелеген жайылым жерлерді мақсатты пайдаланбай, ол жерге қауындарымыз еккендер бойынша біз тиісті құзырлы органдарға, уәкілетті органдарға ұсыныс жолдағанбыз. Олар әкімшілік жауапкершілікке, бірақ ол әкімшілік жауапкершілікке тартылған, егер жерге зиян келетін болса, зиян келген болса, ол міндетті түрде ол зиян сол залалды келтірген адамның есебінен өндірілетін болады. Егер жердің қыртысын бұзса, құнарын бұзса, басқа да деген сияқты. Оның барлығы бақылауда. Итак, тағы да сұрақ келіп түскеннен кейін орыс тілінде, какой срок у прокурора при рассмотрении уголовного дела особо тяжкой степени в порядке статьи 300 УПК РК Республика Казахстан? 10 дней. Согласно Уголовно-процессуальному кодексу 302 статьи, в течение 10 дней изучается и состав, по особо тяжким преступлениям. Нет, по всем делам. А по особо тяжким преступлениям прокурором составляется обвинительный акт. Разница в этом. Тяжкие и других категорий дел обвинительный акт составляется органами следствия, а по особо тяжким преступлениям обвинительный акт составляется прокурором. Руслан Аджанович, хотелось бы отметить, здесь многие пишут, желают вам удачи, говорят, что с вами знакомы лично, что вы отличный прокурор. Вот. И поступают вопросы. У нас в программе принято так, хвалебные речи, мы не... Да. Вот. Если соседи затопили и постоянно топят, как с ними быть? Участковый говорит, что не решит и не приходит даже посмотреть или поговорить с жильцами. Они же квартиранты, а владельца той квартиры не найти. Кто в ответе? Подскажите, пожалуйста. Если причинен ущерб? Да, на русском. Да, если причинен ущерб и сколько оно составляет? Ущерб, размер ущерба. Домкомом и соседом, и представителем ЖКХ можно составить акт дефекта, да, сколько причинен ущерб и в связи с чем это был причинен ущерб. Так. Да. После этого она имеет право обращаться. Если она злостно, то есть умышленно понес эти материальные ущербы, то это уголовная ответственность, там умышленное причинение материального, и это размер
более 200 МРП, это составляет уголовную ответственность. Если умышленно причинен материальный вред. Полковник Мырза, номер берсеңіз, құрметті көрермен, біз номерді бере алмаймыз, мы не даем номера. Сіздің номеріңізді міндетті түрде жібереміз, я вам скину. Біздің сенім телефон Шардара прокуратурасының ғимаратының несінің сайтында бар, сенім телефонында бар. Жоқ, аға, сіз түсінбедіңіз, ана... Ұялы телефон. Нет, именно контракты бітіріп жұмыстан шығып едім дегенше, сон номерін мен сізге жіберді. А, болды, болды, сон. Қабылысам болды. Я. Так, сұрақ келген екен, вопросов просто много. Суғармал жердің жерді қалай алаламыз деді, қанша жер беріледі бір отбасыға, оған кезекке қалай қайда тұрамыз деді. Суғармал жер бойынша, мысалға біз бетіп айтақ, әрбір ауданның аумағында, қазір жер кодексіне сәйкес сол ауданның тұрғылықты адамына мына конкурсқа қатысқан кезде оған жеңілдіктер береді, ұпай артықтау беріледі. Өйткені сол ауылдың тумасы болғаннан кейін сол ауылдың ауыл шаруашылығы өнімін жүргіземін деп отырған адамдарға. Ал жалпы суармалы жер болсын, жайылым жер болсын, оның барлығын беру тәртібі жер кодексінде нақты қарастырылған 43-ші бабында. Сосын 17-ші бабында ол жерді кім бере алатыны көрсетілген. Яғни аудан әкімі жер комиссиясының оңды нәтижесі болған кезде аудан әкімінің қаулысымен беріледі. Оның мөлшері нақтыламайды. Ол жерде мысалға 100 гектар жерді, суармалы жерді конкурсқа шығарса, соған қатысуға хақыңыз бар. Ол 100 гектарды игере алатыныңызды, басқаныңызды сол жер комиссиясында дәлелдеп, өзіңіздің мына бизнес жоспарыңызды бәрін көрсетіп, сол жерде ұтымды оңды нәтиже салсаңыз, жерді алуға хақыңыз бар. Господин прокурор, скажите, пожалуйста, вот вышел же недавно, вышли поправки в закон о прокуратуре, где теперь, например, если прокурор вносит предложение о том, что наказать какого-либо чиновника, ну, да, раньше, к примеру, аким мог сам решить, наказывать его или нет, или там кого-то может вместо него наказать. Теперь уже вот, например, если прокурор сказал наказать там зам акима, да, то его должны наказать. Сколько чиновников наказали у вас? Да, енді біз мына тәртіп жауапкершілікке жұмыс беруші өзі шешеді, ерде тәртіп жауапкершілікке тартпау мәселесін, бірақ біз заң бұзушылықтарды жою ұсынудың мағынасы сондай. Заң бұзушылықтарды жою, ықпал еткен мән-жайларды штос посольствоға кетуінен жөн. И сосын сол заң бұзушылыққа жол берген адамға шара көру. Мысалы, ол жерде біз мынандай жаза бер деп ондайды көрсетпейміз, көпшілігінде көрсетпейміз ондай. Ал жалпы айтқанда, біз мысалға осы мына жер мәселесі бойынша, біз қазір екі қылмыстық іс қозғадық жер мәселесі бойынша. Біреуі жалған шешіммен жер беріліп кеткені бойынша. Екіншісі, мысалға комиссияның оңды нәтижесіндегі көлем бір бөлек, шешім шыққанда бір бөлек шығып кеткен. Мысалға конкурсты қатысып 300 гектар жеңіп алған болса, шешім шыққан кезде 600 гектарға шығып кеткен. Оның да біз іс қозғап қазір тергеу амалдары жүргізіліп жатыр ма? Сарыағаш ауданаралық сыбайлас жемқорлыққа қарсы агенттігімен қазір тергеу жүріп жатыр. Ал жалпы жауапкершілікке тартқандар біз мына мемлекеттік сатып алу заңнамасын бұзған бойынша 9 миллион теңге мына тек қана балабақшалар бойынша 9 миллион теңге айыппұл салдық. Ал мысалы колледж бойынша 6 миллион теңге айыппұл салдық. ЖКХ бойынша біздің салған айыппұлымыз 5 миллион теңге. Сонда қарасаңыз 9 миллион, 5 миллион, 14 миллион, аржан 6 миллион, 20 миллиондай теңге біздің прокурорлық актымен айыппұл салынды сол лауазымды адамдарға. Олардың көпшілігі қазір 14 миллион қаржыны мемлекеттің кірісіне уже төлеп қойды. 16 миллион теңге. Мен айтып отқаным жәндегі анау 16900 гектар жерді біз қазір қайтар деп отырып, 5 миллион теңге жерді мысалы мемлекет бюджетіне 5 миллион 100 мың теңге өндіріліп отыр. Ненің нәтижесінде? Прокурорлық актының нәтижесінде. Сосын мысалға нені интернет желісін саралау. Қазір мына интернет желісі мысалы сіздің телефоныңызда өзіңіздің туған танысыңыз, тамыр танысыңыздың барлығыңыз контактіде бар, дұрыс па? Мына алаяқтықтың алдын алуды айтамын. Мен таныс емес нөмірді сіз қаншалықты аласыз? Мен мысалға таныс емес нөмірді мүлдем алмаймын. Ол қандай адам звондап жатқанын, мысалға қандай мақсатта звондап жатқанын,
мысалға боқтап-боқтап қойып қойса не істейсің деген сияқты. Оны іздейсің, табасың, бірақ ол басқа нәрсе. Ну, сен оны табасың. Бірақ алаяқтықты да мысалға мен айтайын деп қойсам, сол алаяқтықтар мысалға сіздің контактыңызда жоқ қой, ол басқа нөмірден звондап отыр, оны аласың, ары қарай жандегі алаяқтықтар, басқалар, басталат сөзді арбау, басқа қылу деген сияқты. Мысалы, интернет желісін біз саралап отқан кезде, мысалға WhatsApp желісін саралап отсақ, кішкентай ғана садикте бүлдіршінді мұғалімнің ұстаздың ұрып атқанын түсіп қалды. Соны салған. Неге? Ол жерде 4 жасар, 5 жасар балдар. Енді сұрақ, кім түсірді оны? Мысалы, 4 жасар бала түсірген жоқ оны интернетке. Иә, значит, оны түсіріп отқан сол садиктегі екінші ұстаз. Ал енді ұрып атқан басқасы неге ол тоқтатпады? Мысалы, бізде сұрақ көп қой енді. Адамгершілік деген қайда? Қадір-қасиет деген қайда? Неге тоқтатпады? Неге оны түсірді? Неге WhatsApp-қа салды? Тиісінше бізде оған енді тәртіп жауапкершілігін шешу мәселесі. Енді заңсыздық көріп тұр, енді мақұл қылмысты аштық, ол кісіні жауапқа тартып, ол кісі сотталды, жұмыстан босатылды және ұрған кісі. Күш қолданған кісі. А енді мысалы жаңа азаматқа тартайық десек, ол кісі жұмыстан және деген не дейді? Бала күтіміне байланысты кетіп қалды. Соған байланысты шара көре алмай қалды. Бірақ негізі бізде сондайлар да бір жағынан құртып атқан немқұрайлық. Біз қылмыскермен күресуіміз керек, қылмыскерді тоқтатуымыз керек, бірақ екінші жағдайда сол қылмысты көріп тұрған адамның әрекеттеріне де баға беріп көтуіміз керек. Мысалы, аса ауыр, ауыр қылмыстарды жасырған жағдайда ол тиісінше жауапкершілік бар ол үшін. Мысалы, тек қана интернетке түсірдің, сала бердің, басқа қылдың емес. Оның өзінің жауапкершілігі бар, тиісті орындар хабарлау, дер кезінде хабарлау. Мысалы, қазір сіз алаяқтар туралы айтып отырсыз ғой. Шардарада как вообще ситуация? Шардарада интернет мошенничество. Шардарада бізде қазір тіркелген мысалы интернет алаяқтық қылмыстар 14-тен 11-ге келіп отыр. Кемігеннің нәтижесі ол қазір мына препараттық жұмыстардың жүруімен қатар, жүруімен қатар халықтың да көзі уже сауаты ашылып қалды қазір. Ол бір реттік алдау ғой негізі былай айтқанда. Бір массовый кетеді, ары қарай бір тоқтайды, өйткені волна такая дейді. Олар түсінді уже, мысалға қазір интернеттен сіздің неңізді бұғатталып қойған интернетіңізге кіріп қазір мынау депозитіңізден ақшаны ұрлайын деп жатыр дегенге ешкім алдана қоймайды қазір. Сосын екінші нәрсе, мына интернет мошенничествоға түсіп жатқан, алаяқтыққа түсіп жатқандарды сіз білесіз бе кім екенін? Олардың барлығы мынау айлық алатын қызметкерлер. Жұмыссыз жатқан адамдарды алаяқтықпен ешкім алдай бермейді, өйткені тұрақты түрде карточкасына айлық түсетін азаматтарды алдайды. Олар кімдер бізде? Мұғалімдер, медицина саласы қызметкерлері. Біз солардың басшыларын шақырып өздеріне айтып түсіндіріп отырық. Жеңіл табыс табамын деген ол ақтөбе сол салған ақшаның айырылуға әкеп соғады, басқа дымында жоқ. Мысалға қазіргі таңда 2019-дан 2020-ға дейін бізде финансы пирамида, қаржы пирамидасы бойынша 1000-нан астам жәбірленуші шықты Шардараның өзінде. Мына жетісай өңірінде осы погромкамы делады, қалыптасып солар тиісті түрде ол бірін-бірін былай қарасаңыз мына цеп сияқты тартып алып кете берген сүйреп, арасында ақша алғандар да бар. Ол менің үлесімді алып отырмын заңсыз, заңды деген ойлар қалыптасқан, енді соған дейін жеткен деген мағынада айтып жатыр ғой. Оның барлығына қазір түсіндірме жұмыстар жүргізіп жатыр. Енді ол кездегідей мыңдап тіркеліп жатқан жоқ қазір, 11 қылмыс тіркелген. Руслан мырза, айтыңызшы тағы да есірткі туралы вообще сендерде бар ма ондай проблема? Мысалы үшін бізде Шымкентте самый распространенный вид преступления именно касательно наркобизнеса – это сейчас синтетические наркотики. То есть закладывают, того, кто заклал, ты нашел, а кто сидит в корне, ты никак найти не можешь. Бүйтіп айтайыншы, мен бізде есірткі затына қылмысына қатысты ол, мысалға мынау есірткі затын өткізу мақсатында заңсыз сақтау, ондай қылмыс бізде тіркелмеген. Ал мынау бізде бірақ Шардара ауданында 300 шақырымға жуық Өзбекстан Республикасымен шекарамыз бар. Бірақ ол жерде өткізу пункттері жоқ. Шекара, яғни сым тартылған шекара. Сол жерден заңсыз өткендер, мысалға мен айтып отырғаным, есірткі сіз енді мынау кездесе бермейтін қылмыстар тіркелген бе дегенге келтіріп жатсыз ғой. Шекарадан заңсыз кесіп өту бойынша тіркелгендер бар. Ол бойынша біздер ол мына ұлттық қауіпсіздік комитетінің шекара қызметінің Сарыағаш ауданында орналасқан солардың қызметкерлері ұстап,
өздеріңізге белгілі мынау Талибандар Ауғанстанға келген кезде есіңізде ғой, иә? Мемлекетке келген кезде, мемлекет билігіне келген кезде. Сол кезде бір толқу болды. Иә, сол толқуға бізге барлығымыздың қызметімізді күшейтілген, мына ұлттық қауіпсіздік комитеті, шекара қызметі. Сол кезде 3 және шетел азаматы кесіп өткен анықталып, олар құрықталды. Тергеу амалдары сол шекара қызметінің өздерімен жүргізіліп, бізге айыптау актісімен түсіп, тиісті жазаларын тағайындалды. Олар Қазақстан Республикасының аумағына шығарылды және соңғы 5 жылда оларға кіруге тыйым салынды. Сол себептен ол қазір мына күзет шекара қызметкерлері, ұлттық қауіпсіздік комитеті деп шекара бойынша осындай жұмыстар атқаруда. Ага, мен кешірім сұраймын. Время нашего эфира уже, видите, как уже час прошел, пока мы с вами говорили так быстро. Рахмет сізге келгеніңізге. Мы вас поздравляем с наступающим праздником, с наступающим Новым годом. Желаем вам всего хорошего. И приходите к нам еще раз. Рахмет сізге, что приехали из Шардары. 3 сағат. Сіздерге де рахмет. Көрермендерге де рахмет. Кездескенше. Уважаемые телезрители, эфир наш заканчивается. Хотелось бы еще от лица медиахолдинга «Утрар» поблагодарить всех тех, кто приходит в нерабочее время в 20:00 на эфир нашей программы и отвечает на ваши вопросы, уважаемые телезрители. Сау болыңыз, хороших вам выходных!